Тәуекел Мүслім жары махаббатпен неліктен желіде ортақ контент жасамайды? Менің анамның жаңағы талабы бар. Өте қатты шығудың қажеті жоқ, көрсете берудің қажеті жоқ. Осы және өзге де шоу-бизнес жаңалықтарын дәл қазір талқылайтын боламыз. Сіздермен бірге мен Анара Батырхан және біз бастаймыз. Тәуекел Мүслім толық метр телехикая мен жүргізушілікті қойып ТикТокқа көшкен. Актер бір айға жетер-жетпес уақытта 30 мыңға тарта фолловермен 300 мыңдай лайк жинап үлгеріпті. Тіпті Тәуекел танымал тиктокерлермен коллаб жасауды бастап кеткен. Заманның талабы десек те, иә, қазір сондай болғаннан кейін әрине көрейік деп бастап көрдік. Тек ол жерде де енді уақыт көп қажет екен. Әрдайым түсіріп тұру керек, бір би-билеп тұру керек. Бір жағынан пластикаға жақсы екен. Тәуекелден бөлек ТикТокқа оның жары махаббаты тіркелген. Ол да атақты жұбайынан қалыспақ емес, түрлі трендтерге билеп, тамақтардың мәзірімен бөлісіп жүр. Бірақ махаббат ТикТокқа қалаған видеосын сала бере алмайды. Себебі оны қадағалап отырған бірнеше адам бар екен. Оның біріншісі Тәуекелдің өзі. Өзі шектеуі бар әрине. Осындай бір шектеу белгілеп қойдым. Осыдан аспасын деген сияқты. Ал менің анамның жаңағы талабы бар. Өте қатты шығудың қажеті жоқ, көрсете берудің қажеті жоқ. Жаңа орыстар айтады ғой, счастье любит тишину. Сол себептен білу керек жақтарын көрсетеміз, ал білу керек емес жақтарын көрсетпейміз. Сонымен ТикТокты мықтап қолға алған Тәуекел Мүслім блогерлікке бет бұрмақ па? Танымал актердің кинодағы мансабы неге тоқтап тұр? Келесі сюжеттен білейік. Бүгінде кадр жүзінен жоғалған Тәуекел Мүслімді Инстаграмнан жиі байқауға болады. Тележүргізуші жұрт жадынан шығарып алмасын деп желі беттерінен көрініп тұруға тырысамыз дейді. Белсенділікті түріп алмау үшін арасында аптасына кем дегенде 2-3 рет пост жасап тұрамыз. Аба жиі күнделікті мен мынаны істеп жатырмын, ананы істеп жатырмын деп. Ондайға әлі уақыт болмай әзір жатыр. Қазірде атақты актердің басты табыстарының бірі Инстаграм болып тұр екен, себебі тойда, түсірілімде тоқтап тұр дейді өзі. Тек танымал брендтермен жұмыс істеймін деген Тәуекел кейде жас кәсіпкерлерге сторис арқылы көмектесіп тұрады екен. Инстаграм арқылы әрине жарнама ұсыныстар түсіп тұрады. Енді біз бірден бәріне келісе бермейміз. Жаңа ұсыныс білдіріп жатқан компанияға қараймыз. Егер мықты елімізге танымал компаниялар болса, әрине біз олармен сөйлесеміз. Келісім шартқа отыруға тырысамын. Бірақ Мүслім тегі түгелмен блогерлікке кетіп қалғанын жоққа шығарды, себебі бүгінде отандық телехикаялардың біріне образ жасап дайындалып жүргенге ұқсайды десе де актер үлкен түсірілім алаңын сағынғанын жоққа шығармайды. Енді шығармашылықта карантиннің кесірінен қазір кинотеатрлар жауық болғаннан кейін әрине кинопроекттер аз болып қалды. Көбісі түріп қойып қазір дайын күйде күтіп отыр. Жаңағы 100% рұқсат бергенді. Былайша көбінесе енді телевизиялық жобалар болып жатыр. Әзірше жүргізушілікте жүрміз енді. Ерек образдармен ерекшеленіп жүретін Тәуекел кезекті рөлі қандай болатынын жасырын қалдыруды жөн деп санады. Актриса Әсем Жакетаева мансабына нүкте қойып, тек бала тәрбиесімен айналыспақ па? Барлық уақытымды, көңілімді бала тәрбиесіне бөлем. Дженнифер Лопес пен Бен Аффлек тағы да папарацци объективіне ілікті. Бұл жолы Джей Ло сүйіктісі басты рөлді сомдайтын The Tender Bar картинасының тұсаукесеріне арнайы ұшып келген еді. Бірақ қызыл кілемде актер фильм режиссері Джордж Клунимен бірге төбе көрсетті. Бен Аффлек үшін The Tender Bar фильмінің орны ерекше екен. Инсайдерлердің айтуынша, дәл осы картинаның түсірілімінде актер Джей Лоға хат жазып сезімін білдірген көрінеді. Дегенмен фотографтардың алдына Бен, Джордж Клуни және оның жары Амальмен бірге шықты. The Tender Bar фильмі Клуни Мырзаның режиссер ретінде таспалаған 9-шы жобасы. Біраз толқып тұрмын, себебі бұл сәтті ұзақ күттім. Көрермен мені актер ретінде қалай жақсы көрсе, режиссерлік қырымды да бағаласа екен деймін. Қолдап келген әріптестеріме алғысым шексіз. The Tender Bar драмасы жетім өскен жігіттің бастан кешкен оқиғасын баяндайды. Онда бас кейіпкер түнгі клубтардың бірінен өз әкесін іздестіреді. Amazon Studios ұсынған лента 17 желтоқсаннан бастап әлемдік кинопрокатқа шығады деп жоспарлануда.
Қазақстандық кинотуындының да тұсаукесері әлемдік деңгейде өтпек. Режиссер Дәрежан Өмірбаев «Ақын» атты фильмін Токиодағы халықаралық фестивальде ұсынбақ. Лентада «Жігіттер» квартетінің әншісі Ердос Қанаев басты рөлді сомдайды. Бұл Ердос Қанаевтың актер ретінде түскен алғашқы толық метрі. Алматы облысы мен Атырауда таспалаған картина дамыған технологиялар заманында елеусіз қалудан қорқатын қазақ ақыны жайлы. Қазақстандық лента сайысқа түсетін Tokyo International Film Festival Азиядағы ең ауқымды шаралардың бірі. Ақын жобасы 15 мемлекеттің киногерлерімен бірге 9 номинация бойынша бағын сынамақ. Кинофестиваль 30 қазан мен 8 қараша аралығында өтеді. Мейрамбек Беспаевтың шоу-бизнесте жүргеніне ширек ғасыр болса да, жеке клипі жарыққа шықпаған еді. Әнші осы олқылықтың орнын толтырып, күні кеше «Өмір өтті зырғы бағы батты» бейнебаянның тұсауын кесті. Өсем деген болды бағып, кетем деген қызды бағып, өмірімнің бара жатыр жұлдыз ағып. Беспаев дәл осы трекке клип таспалауды 15 жылдан бері армандап келген екен. Онда Мейрамбектің ұл қызынан бөлек актер халық әртісі Тұңғышбай Жаманқұлов та төбе көрсеткен. Қызғалдаққа бір қуан, сарғалдаққа бір қуанып, өмірі тау зырғы бағып, зырғы бағып. Шоу-бизнес жұлдыздары балаларына ерекше көңіл бөледі. Кішкентайынан ұл қыздарының әр күнін қатаң кестеге түзіп қояды. Мәселен, әнші әр актриса Әсем Жакетаева ханшайымын бір емес бірнеше үйірмеге қатыстырады екен. Жас ананың бала тәрбиесіндегі қағидалары қандай? Әсем Жакетаева қызымның тәрбиесін ешкімге сеніп тапсыра алмаймын дейді. Сондықтан бала күтушілерден бас тартып, ханшайымына тек өзі қарайды екен. Тіпті ол кішкентайының жан-жақты өсуі үшін бар уақытын сарп етіп түрлі үйірмелерге қатыстырады. Барлық уақытымды, көңілімді бала тәрбиесіне бөлем. Себебі ана болу ол ең басты мақсатым, отбасылы болу, ана болу әрине. Қызым жан-жақты болсын деп, қазір вокал, фортепиано, балет үйірмелерге лерне барып жүр. Оған қоса мектепке дайындығы басталды. Ал Динара Бақтыбаева керісінше қызының ата әжесінің қасында өскенін қалайды. Актрисаның айтуынша, үйде кішкентайына қарасатын адам көп. Білесіздер ме, маған қиын емес, себебі үйде көмекшілерім көп. Менің енем, қайын сіңілім есімі Амина. Ол 3-ші сыныпта оқиды, бірақ Аяшкаға үлкендер секілді қарайды. Керек кезінде тамақтандырады, ұйықтатады. Оған жарайсың деп таң қаламын. Күйеуім бар, атам келген, сондықтан қазір менің бос уақытым көп. Динараның бала тәрбиесінде ұстанатын қағидалары да бар. Актрисаның пайымдауынша, қыздар ана махаббатымен қатар әке қамқорлығын сезінуі керек екен. Сонда ғана олар өздеріне сенімді болып өседі дейді. Үш ұл тәрбиелеп отырған Толқын Забирова керісінше ер балаға көбірек көңіл бөлу керектігін алға тартады. Әнші ұлдарының болашақта азамат болып қалыптасуына септігін тигізетін ана махаббаты деп біледі. Мен ойлаймын, балаларға ең үлкен сыйлық ананың махаббаты, ананың түсінігі. Сен сол балалармен дос бола білсең, оларды тек тыңдау ғана емес, солардың айтқан сөздеріне мән беріп, солармен сырласып, әңгімелесіп, солармен дос бола білу, ол балаға ешқандай одан артық сый керек емес деп ойлаймын. Жанқош Тұраров сот орындаушымен болған жайтқа қатысты тұңғыш рет сұхбат берді. Боксшының бұл іске қатысы бар ма? Менің орнымда сіз болсаңыз, сіз де солай жасар едіңіз. Аман болайық. Дәл осы және де өзге де шоу-бизнес жаңалықтарын жарнамадан кейін білетін боласыздар. Арнадан ауыспаңыздар. Біз жарнамадан оралдық. Дәл қазір ревью бағдарламасында көретіндеріңіз. Жанқош Тұраров сот орындаушымен болған жайтқа қатысты тұңғыш рет сұхбат берді. Боксшының бұл іске қатысы бар ма? Менің орнымда сіз болсаңыз, сіз де солай жасар едіңіз. Аман болайық.
Кәсіби бокстан былғары қолғап шебері Жанқош Тұраров тағы жұрт талқысында. Спортшының басы бұл жолы сот орындаушыны соққыға жықты деген желеумен дауға ілікті. Оқиға 4-ші қазанда орын алған. Тұрғын үйге жапсарласып салынған нысанды бұзу іс-шаралары барысында нысан егесі сот орындаушыларды қорқыту мақсатында Жанқош Тұраровты шақырған дейді ведомство. Бірақ боксшы ревю бағдарламасына берген эксклюзивті сұхбатында ешкімге қысым көрсетпегенін жеткізді. Мен үй егесінің жиенімін. Осындай дау болып жатқандықтан әпкем баласын бақшадан ала келуімді өтінді. Келсем, сот орындаушылар қоршауды бұзып, у-шу болып жатыр екен дейді Жанқош. Ассалаумағалейкум, ағайын, қалайсыздар? Бүгінгі жағдайды өз аузыммен түсіндіріп кетсем, инстаграмға кіріп басам дайрект деген жарылып жатыр кәдімгідей. Заң бәрімізге бірдей екенін білем, бірақ адамгершілік деген нәрсе тағы бар. Мынандай қыстың ауасында әр қазақ менің үйімді бұзып жатыр десе, менің орнымда сіз болсаңыз, сіз де солай жасар едіңіз. Аман болайық. Спортшылар ғана емес, шоу-бизнес өкілдері де төбелеске бір табан жақын болады. Тіпті бұларын өздері жасырмайды да. Мәселен, Кентал ақыл жеңбеген жерде жұдырық жүретін айтып қалды. Сонымен қызуған да әртістердің тізімінде тағы кімдер бар? Сымбат Сағындық айтып берсін. Өнер адамдарын арандататындар көп. Бұл актер Саннұржан Сүлейменовтің пікірі, Саннұржан сол үшін үнемі өзін және эмоциясын бақылауда ұстауға тырысады екен, бәрін байыппен шешуге болады дейді ол. Мен ашулану үшін кәдімгідей тырысу керек. Білмеймін, асығатты конфликтті адам емеспін. Сөйлесуге болады ғой. Ал әнші Кентал болса, осыдан бірнеше жыл бұрын біреумен ерегессе бітті, жұдырық ала жүгіретін мінезінің болғанын жасырмай, тіпті кейін келе осы әдет үшін ұялып өзін сабырға шақыруды үйренген. Мен негізі тез ашуланам, бірақ тез суып кетемін. Жас кезімізде әрине ондай енді ашулағанда бірден төбелесіп, енді ер адамбыз ғой, сондықтан бізде ондай міндетті түрде болу керек. Бірақ қазір өскен сайын енді ақыл кіріп жатыр. IQ тобының экс-солисі Ескелді Қуандық кезінде мінезінің ауыр болғанын айтады. Бірақ кейін кісімен конфликтке бармас үшін бірінші кешірім сұрай салатын болған. Үйленгеннен соң әдетте мінез де өзгереді екен дейді ол. Мен осыған дейін тез ашуланшақ болдым, қызуқанды болдым. Бірақ уақыт өте келе, білмеймін, өз-өзімде бір успокоение бар, өз-өзімде сабырлық бар. Мен қызуқанды емеспін. Осы уақытқа дейін адуынды мінезімен ел назарына іліккен жұлдыздардың ішінде Қайрат Нұртас, Төреғали Төрәлі, Серік Ибрагимов бар. Фотографтың объективінде мінсіз боп көріну үшін Меруерт Түсіпбаева қандай жанкештілікке барды? Ұялғанымнан 5 килограмм арықтадым. Джах Халиб тыңдарманын қуантудан жалғар емес. Музыканттың күні кеше шыққан «Летний снег» атты су жаңа тірегі бірден iTunes KZ чартынан табылды. Детка, помоги мне, мое сердце гибнет. Зависаю в дыме, словно на обрыве. Замерзает сердце, получил внутри удар. Камнем падал вниз, летел куда-то в никуда. Лирикаға толы ән бірден музыкалық чарттардың топ 5-тігіне еніп, YouTube-та 1 миллионға жуық қаралым жинап үлгерді. Ал Джах Халибтің аталмыш композициясына анимациялық видео түсірген жас режиссер Артем Шапаренко. Падал летний снег на мою любовь. Не ценю твой свет, твоих рук тепло. Вроде не дурак, но как идиот. Ты прости мне все, это временно. Падал летний снег на мою любовь. Әлем меломандарының құлақабынан түспеген тректер тізімі анықталды. Billboard Top 100-дің көшінде әйгілі Coldplay мен BTS топтарының ортақ туындысы тұр. Hey,
әйгілі корейлік бойзбенд BTS-тің британдық рок ұжымен ортақ коллаборация ұсынған армия үшін тосын сый болғаны анық. My Universe атты бейнебаяны жарық көре сала бір сағаттың ішінде 10 миллионнан аса қаралым жинады. Музыканттардың жаңа композициясы сондай-ақ стримингтік платформалардан 100 миллион рет тыңдалып үлгерген. Джастин Бибердің екі ай бұрын жарық көрген Stay трегі әлі күнге дейін сұраныста. Өнерпаздың жас рэпер The Kid Laroi-мен бірге шырқаған әнінің таралуына TikTok желісі септігін тигізген еді. Әуен YouTube-та 232 миллион рет қаралса, TikTok-та 7 миллионға жуық видео таспаланған. Соңғы бір жылда хитмейкер атанған Lil Nas X-тің әр туындысы трендтен түспейді. Америкалық хип-хоп орындаушы Industry Baby әнімен Billboard чартының үздік үштігіне енді. Музыкант аталмыш тректі рэпер Jack Harlow-мен бірге орындаған болатын. Қазақша марсианка Айжұлдыз Адайбекова осылайша өзіне ерекше есім берді. Жанар Айжанованың жалғызы өзге ғаламшарлық кейпіне еніп, өте әсерлі фотосессия жасады. Желі қолданушылары Айжұлдыздың батыл образына тәнті болып, жылы лебіздерін жарыса жазып жатыр. Ерекше стиль, ерекше суреттер және ең маңызды ерекше адам. Ерекше, әдемі, қиялы, керемет. Сізге жеке театр ашу керек, шығармашылыққа байсыз. Я, шоу-бизнестегі арулар елден ерекшеленгенді жақсы көреді. Бұл көшті батыл образдармен көзге жиі түсетін әнші Лидо бастап тұр. Эпатажды жұлдыз деген атқа тағы кім лайық? Келесі сюжеттен көрейік. Айри жақында ғана су жаңа альбомының мұқабасы үшін кәсіби фотосессия жасады. Әнші Бикеш бұл жолы батыл образдармен ерекшелене білді. Тіпті стилист пен фотографты ресейден арнайы шақыртқан көрінеді. Жалпы әртүрлі образ дерзкий де болды, бізде романтика да болды, этно да болды. Сондықтан бүгінге осы сіздер мені көріп тұрсыздар. Осындай образда. Меруерт Түсіпбаеваны да эпатажды жұлдыздар қатарына қосуға болады. Әнші батыл жазбаларымен ғана емес, образдармен де жұртты өзіне қарата білет. Меруерт ханым тіпті сәтті кадр үшін жанкештілікке барып, аз уақытта 5 килограмм салмақ тастаған екен. Менің актерлық шеберлігім Елай ғанаған екен. Актриса ретінде мені шақырды. Және де шынын айтсам, Елай маған арықта деп айтқан жоқ, бірақ өзім ұялғанымнан фотосессияға, ойбай, маған Елай киім алып келгенде мен сыймай жатсам қандай ят болады деп 5 килограмм арықтадым. Шоу-бизнестің ең стилді аруы Лидо-да имиджін жиі өзгертеді. Әнші шашына түрлі эксперимент жасап, батыл образдармен талай көзге түскенді. Бастысы шабыт келсе болғаны, дейді Лидия ханым. Вдохновление я беру везде. Мен шабытты барлық жерден аламын. Табиғаттан, теңізден, адамдардан, әңгімеден шабыттану мүмкін. Сосын Инстаграм лентасы да әсер етеді. Мәселен, фэшн-блогерлердің парақшаларын бақылап отырамын. Олардан да шабыт алуым мүмкін. Эпатажды жаны сүйетін арулар қатарында сондай-ақ әпкелі сіңілі Кәмшат пен Алтынай Жолдыбаевалар, Мәдина Садуақасова мен Гүлна Жоланова да бар. Аз уақытта көрермен көзайымына айналып үлгерген «Внуки Ваули» телехикаясының бүгін үшінші бөлімі телеэкранға жол тартады. Ты должен думать как бизнесмен, ты должен разговаривать как бизнесмен. Ойбай, жоғалды! Ақшам жоғалды! Соседка сказала, что у нас новый хороший врач. А где они будут брать деньги? Если потери, то деньги найдут. И через 3 года мы монополисты. Без налда наркотик сатанадан пайда болды. Сәкен мен әкім Мырзахметпен неліктен сөзге келіп қалды. Ауылнай қала баласының қай тілегін орындаудан бас тартты. Ал Айканы таңғалдырған не мәселе? Дәл осы сұрақтың жауабын дәл қазір Ревенюстен кейін білетін боласыздар. Бүгінге дайындаған жаңалықтар легі осындай. Мен сіздермен қоштаспаймын, тек ертеңге дейін сау болыңыздар дейін. Жүргізушіге киім ұсынған бақытты бутигі мен сиқыртас әшекей бұйымдары дүкеніне алғыс білдіреміз.